елге оралайық ұлттық банк елдегі дүрбелеңнен кейін қаржы нарығына интервенция жүргізді олардың көлемі 12 және 12-13 қаңтарда 240 миллион долларды немесе бүкіл сауда саттық көлемінің елу пайызына жетті жыл басына бері шетел валютасына сұраныс бір шама артқан оған елде бір апта бойы қор нарығындағы сауда саттықтың болмауы әсер етті сондықтан теңге бағамы 433 жүзден теңгеге дейін түсіп 0 бүтін оннан пайызға әлсірет ұлттық банктегілердің айтуынша қазір валюта нарығындағы жағдай тұрақталды қаржы нарығы толық жұмыс істеп тұр қаржылық операциялар штаттық режимде жүруде